Үйіңізге игілік, күн яхшы болсын республика. Табиат дүниясы деп аталынған түрлі түсілі кітап дүния көрді. Түзуші белгілі шайыр ем журналист Асан Найманов. Кітапқа түгірік табиатымызда яшайтаған айуанлардың, януарлардың, құслардың, балықлардың, тереклердің, өсімліклердің, шешекейлердің ақында қызықлы білдірулер кіргізілген. Арқайсы ярасық түсілі дұрбатлармен көрсетілген. Олардың яшаулары ақында кітаптың бетлерінен балалардан алып ясы иконлерге дейін көп сейірлі әлемет затларды білмей болак. Кітаптағы білдірулердің көбісі Ноғай Шауыршы сөзліктен Мәметеке әдебиет суретлеу журналының Ноғай Дауысы газетасының бетлерінен қолданылғандар. Сөзсіз де бұл кітап тек табиатты сүйушілерге тул, балалар бауларының тәрбиеленушыларына, ортақ білімлендіру мектептердің оқытушыларына, оқушыларына, ата-аналарға, сәбилерге ноғай тілімізді үйретуге пайдасына келейік. Тілсіз халық жансыз халық дейді. Оқу білім азығы, тіл милеттің байлығы. Бұл мүнде өкінішке еспегі керек болады көп ерде де тілді білмейтінің ақында. Өкінішке елден елге ноғай тіліміздің асыл байлығын өйтіп барамыз. Ене сөзатлар бетінді, мен жүрегімде икон ызалануларды тудырады көп ноғайлардың жүректерінің өнінде болып. Неге десе, біз ноғайлар көп өмірлік тарихы болған евразиялық халықпыз. Ең бізім тіліміз, әдет жолымыз, мәдениетіміз, әдебиетіміз, әмсаниятымыз өмірлердің тереңінен алып келеді. Бұл мүнде біз тілімізді өйтсақ, бізден сүн өсе отырған арқаларды халқымызды өйтпа болар деген икон қорқынышын еді. Сомрат созатларды еске ала келіп, мен міне 2 жылдың бойында қарылып, сөзсіз табиат дүниесі деген кітапты әзірледім. Ол энциклопедиялық сөзлік. Орыс тілде мир природы деп аталады. Онда балықлардың, януарлардың, құслардың, айуанлардың, ем тереклердің, өсімдіктердің, басқалай түрлі шешекейлердің атларын ноғай ем орыс тілдерінде көшірілгенде берілген. Сосы кітапты мен әзірліктен алдым, өз алдымға икон борыш салдым. Сосы кітапты қайдай аудиторияға қаратпаға, қайдай яшаушыларға қаратпаға қабатына. Сөйткен заманда табиат дүниесі деген кітап балалар бауынан алып, тек мектептің 11-ші класын оқушыларына қаратылған туыл, ясикон адамдарға да, орта ясында адамдарға да, не десе, көплер мұны маға тел ашып, сорайдылар, ана сөз қайтып олақты, на сөз қайтып олақты ноғай тілінде. Сөйткен заманда мұны үстел кітабынды, болма керек әрбір ноғайдың үйінде сосы кітап деп ойланамын. Тек өкінішке озатты көплер аңламайда бор, бұңынды селкілікпінде қарайтанлары да бар бор, өзің жаңлай, соңғы замандарда интернеттің кең жолды алып баруымен яшауды, баспа малларына, кітаптарға, газеттерге, журналдарға ету етілмейді. Кенем өзінде де біз заманның күшіне берілмей, бойсынмай алдыда құлығымызды енді бардырақпыз, бардырғамыз. Сосы кітап бірінші қарлығаш деп санаймын, неге десе сосы кітаптың әлді екінші кесегін мен бардыраман. Ала бұйыртса биылдың ызына табатын мен екінші кесегін шығарма мұрат етемін. Ауыл екінші кесегінде 464 бет болмаға керек деп мұрат салғанмын алдымға. Сосы кітапта тек 150 бет. Кітаптың іші түрлі кел бақыланған, ноғай өрнектеріме ярасқыланған, оны менің ян қосағым Радмил етті. Сосы кітапта тек айуанлардың, януарлардың, құслардың атлары болып қалмай, онда айтулар да, тақпақлар да бар, халық ырымдары да бар. Сондай болып балаларға кішкей сөзлік аңлатпа да келтірілген. Алла бұйыртса сосы кітапты міне сосы күндерде қарап тұрамыз, келгенлей ол кетейік ноғайлар тіпақлағысы яшайтан бәр дәрекенлардың юртларына. От яғасына бет беріп, ру тамғасын, әйел әдетлерін, иманын, дынын, тілін біліп өскен әулет, юрегі толы, егерлі, тербиялы болып өседі. Оны тура елдан тайдыру, едап еріқтан айыру қиын, тамыры берк, ивермейді. Бұл затлар мүлетті яшатады. Өзін өзі игі тыяныған халқлардан түзілінген өкіметті күшлі, берекетлі, едаплы, ем өмірлі. Дагестан Республикадың Ноғай районының Ноғай ел балабауында білім төр орында. Қараймыз, Эмир Утивалиевтің кішкей ама манесі икон телеберуі. Тіл халықтың көңілі, тіл мүлеттің байлығы. Ол тек айқасудың амалы болып қалмай, халық ауызлама яратушылығы да болады. Ем өз тамырларыман тереңге кетеді. Соға көрі, этностың өлінің тарихы, яшарлық юрты, яшаға қарасы ақында білмеге болады. Біздің бүгінгі берімізді Қара Ноғайдың балалар бауларында ноғай тілді үйретуге бағысланған. Мысалыға, ноғай елі бауын алайық. Дересті жүргізеді Джамиля Аманбаева.
Делестин сюжеты Нарис қаласынан келген Айсылу құшағының төгірінде ұзаяқ. Амансыз ба балалар? Амансыз! Келіңіз, яңғынды қош көріп, бір-бірімізге елі салам берейік. Күн яқшы күніме! Күн яқшы күніме! Күн яқшы көгіме! Күн яқшы күніме! Салам саған елдасын! Салам саған елдасын! Қол ұсласы! Қол ұсласы! Елулықты яяйым! Елулықты яяйым! Біз яңын көмін амынластық, енді отырыңыз. Балалар, кім айтар маған? Біз қайсы патшалықта яшаймыз? Россия патшалығында. Россия патшалығында. Россия патшалығының қайсы республикасында біз яшаймыз? Дагестан республикасында. Дагестан республикасының қайсы районында яшаймыз? Ноғай районында яшаймыз. Ноғай районында қайсы ауылында біз сізімен тұрамыз? Терекли мектеп ауылы қайда орналасқан? Кім айтады? Орналасқан. Шөлде бізге қонаққа біреу келді. Амансыз ба балалар? Амансыз. Мен Айсе қызы. Ұзақ Нарис қаласынан келгенмін. Сырттяқлардан. Мен шөл ақында аз білемін. Сіз мені шөлмен таныстырасыз ба? Айсе қызға біз шөл ақында айтамыз. Отыр Айсе. Айсе бізбен отырып шөл ақында бізмен кезеді. Келіңіз еңгір бұлыққа отырып. Келіңіз еңгір бұлыққа отырып шөлді кезіп барамыз. Кім айтар? Бізді әлі қайда елін шағы? Яздық шағы. Яздық шағы мұнақында ятқа білесіз бе? Білеміз. Қайда ятқа білесіз? Яздық кеді яйыман, топыратын, шақыратын, сыбындайды домайға. Яздық кеді сүйіп, келді қара домайға. Yazlıkta hoş görüp, yazlık hakkında biz yatlağı aittik. Şimdi de bana aittiniz. Yazlıkta türlenizler tabiat türlenedir. Kaydı türlenizler buladı. Мен ойлаймын, бу орыс тілімен сөйлеген балалар, олар современный технологиялық заман, әлгі заманда телевизор, телефон қарауынан үйренгендірді. Неге десе, ата-анасы оларды өз тілін қойдырып тұрып, орысша үйретпесті ойлаймын. Әлгі балалар современный технологияның аяғына күшті басадылар.
Соларды біз дұрыс жолға ана тілін үйретер үшін, ана тілін беркітер үшін, оларды біз ана тіліне yol aşıp ana telin analarımın bir tar baylanısta işlep alamız. Analarımın analarga ballar bağında ürünün yatılardı ana telinde biremiz. Üyde kaytar alasında kuslarımın tanıstıramız ana telinde. Ana telinde oyunlar oynatıladı. Ayvanlarımın tanısı. Ayvanları nezat bere tağın. Ayvanları kaytıp kumak eti tağın. Solardı da ana telinde biz olarga anlatıp kışke müzeyge konu Kabar kursetemiz. Kuslar hakkında yatlı okum mu lade? Niye? Kim Hatice? Kışkırt bir ay tatlı olay. Енді құсларды санап боламыз ба? Болам. Кім санар екен? Мен. Зәнира, кел. Biz kim deyip soran zamanda biz onlara Ноғай milletin tanıstıramız. Ноғайша yatlaulardı, Ноғайша oyunlardı. Mine kel balam, balalarım, keliniz oyun oynayık. Olar anlamağın zamanda orşa sözde Ноғайшаға уже көшіреміз. Ноғайшаға көшіріп, оларға мәнесін yetkeremiz. Ендігі біз сізімен. Ustarla oynarmız geledi. Kimiz Aysel'sini biz ustarla oynadık görse değil. Kimiz? Min sizge kıslay tağın kuslarını ayıkanda siz oturasız. Köşbeli kuslarını ayıkanda siz uşasız. Kara torgay. Kara torgay. Sağızkan. Kara şavke. Köpke. Köpke. Boz torgay. Mangaus, tokulda, aku, aku, şabakşı, aferin balalar, aferin kuslarının hakkında da sizin keşkerimiz bir kar o. Şimdi bir mağa aydınız, şöyle, kaydı hayvanlar yaşaydılar. Kuy hayvanlar. Şöyle kaydı hayvanlar yaşaydılar. Sıyır, at, buzav, eşek, koy, aferin. Olar, üye hayvanlar mı, kır hayvanlar mı? Üye hayvanlar. Üye hayvanlar olar. Üye hayvanlar. Üye hayvanlar, üye hayvanlar. Sıyır bizge ne verede? Sıyır bizge süt verede. Sıyır bizge süt verede. Sütten biz ne zat yetimde de? Şöyle daha da bir hayvan yaşaydı. Koy hayvanı. Koy bizge ne verildi? Koy bizge ev. Koy bizge yün verildi. Yün verildi. Koy bizge ev verildi. Aferin, koy bizge et verildi. Koy bizge yün verildi. Mine karamız. Yün bizge. Hakide, kılaydı. Yün.
Yün haydi islatı koşu. Yumsak. Yengül. Yün yengül. Daha da bir bizim atalarımızga körsetken as oyun, at çabış oyun, mine älge yaslar da so oyunlardı mine kele atırgan balalarga körsetip so oyunlardan ana süyüm so oyunlardan özlerin süyümün özlerin kulturasını körsetsekenler. Derslerde sabaklarda biz örnekler suretlerinde yasap körsetemiz. Örnekler kigizin üstünde oturup örneklerde ne zatka kusaydı dep aytamız. Balalar bizde baslap orşa ayt anlamandamı da aytamız. Orşa ayt karanız. Ne zatka kusaydı bu suretler? Baslaydılar onları. Şişekey cvetoçka kusaydılar. Cvetoçk bizde noğaşa ne zatta aytamız? Şişekey. Bu örnek bizde kusaydı naklüf. Птицы деп айтады. Құс бұрын деп айтамыз. Өрнектермен ойнап көрсетеміз сол затты. Өрнектерді көрсетеміз оларға. Словар ісін жүретеміз. Әрбір әйелді, әр бала орысша айтқан заманда словар ісін жүретіп, ноғайша айтса кеңдер әрбір ата ана. Балалар, біз енді еңгір бұлтқа отырып, балалар бауына қайтамыз. Келіңіз балалар бауына барайық. Ұсаңыз. Yengir bulutka oturamız, balalar bağına öbürün elanıp kaytamız. Aferin. Endigi balalar, biz Aysedi, biz Aysi kızdı, biz Aysedi, neme tanıştırdık? Балалар Айсылуға ноғай кегіз өрнеклерінен сабға бермеге ой еткенлер. Әр өрнектің өз аты ем қызықлы тарихы бар. Әвелде өрнекләр арқалы ноғайда өз ұруы ақында тарихын арқадан арқаға еткеріп барғанлар. Өрнекке көре оның иелері қайсы юрттан екендерін білмеге болады.
беруумузду ногай тилди сөйлөп үйрөнөмүз деген рубрика бардырат. Балы юлдаслар, мен сизбен аманласамын, келе атырган юма тек игі хабарларға толсын. Аманшылықпен қалыңыз.